Алматыдан сөйлеп тұрмыз. Алматы уақыты 18:00. Бүгін 16 желтоқсан күні. Көк орталық комитетінің саяси бюросының мүшесі Розумовский Алматыға келді. Қазақстан Республикасының бірінші хатшысы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевты қызметінен босатты. Орнына Ульяновск облысының партия комитетінің бірінші хатшысы Геннадий Васильевич Колбин сайланды. Bizge nege Kolbin? O bizimizin jerimizde ömür sürmegen, uzunda bärimiz soru Қазақ mı? Әрине жоқ. Мен сендерге қазақ қайтарам. Уәде берем. Швед ты меня! Швед! Фамилия, имя? Сабира Махмеджанова. Иши, деген жерге шықтың. Мен халқыма әділдікті қалаймын. Сен ол жерге кім әкелді? Мен ешкімді сатпаймын. Барлығына... Оғаз! Маған жалған ақпараттың қажет емес. Шындығыңды айт. Мен бар шындығымды айттым. Басқа еш нәрсе айтпаймын. Көзің қотыңдар мынаны. Мен Сабира Махмеджанова. Мен оқудан шығарамыз деді. Ұлт жолдардың басын қосып совет тұқымға қарсы шыққан деді. Бала жүрегім бұл қысымды көшіре алмайды. Өскемен қаласында жатақханада 5-ші қабаттан секіріп, өмірімді қайдым. Білесің? Жіберіңдер мені! Жіберіңдер! Фамилия? Астанова. Имя? Ләззат. Обағай. Астанова Ләззат Оразханқызы. Көтеріліске неге шықтың? Халықтың мүддесі тапталып жатқан соң мен үнсіз отыра алмадым. О жерге сені кім шақыр? Ешкім шақырған жоқ. Өзім бардым, әділетсіз деп бардым. Шыныңды айт. Айтып тұрмын ғой. Өзім бардым, өз еркіммен әділетсіз деп бардым. Көзің қотыңдар мынаның. Осыдан көрдеп тұр, қазақты қазақ басқаратын болады. Мен Астанова Ләззат Оразханқызы. Осы жерде өз денем сілкінеді. Менің мәйітімді мұстаудың жағасынан тауып алған болатын. 5-ші қабаттан секірді деген қауіп
Рысқұлбеков, сен Сәтбаев көшесінде жасақшыларды көрдің бе? Егер мен ол жерге бармасам, мен оларды қайдан көремін? Советскийді сен өлтірдің. Мен өлтірген жоқпын. Советскийді сен өлтірдің дейтіндер көп. Егер осылай болса, мені сол адамдармен кездестір. Бұл өтірік жала. Рысқұлбеков, жоба деп қояды ғой еще. Рысқұлбеков, сен Советскийді өлтірдің деп мойындайтын болсаң, сенің жазаңды жеңілдетемін. Және әке шешеңе тырнағымның ұшын да тигізбейтін боламын. Мен тергеуші, мен өлтірмеген адамды қалай өлтірдім деп өз басыма аламын. Адам түгіл, ешқандай да өлтірмеген. Қап аузыңды, көзің құрсын мынаның. Сот келе жатыр. Орындарыңыздан тұрыңыздар. Қайрат Рысқұлбековтың сот отырысы ашылсын. Ортаға әкеліңдер. Мен өзімді тәртіпсіздік ұйымдастырушылардың ықпалына түскен үшін кінәлаймын. Мен онда бейбіт митинг болады деп ойладым. Қақтығыстар күтпеп едім. Сот азаматтары және халықты бағалаушылар менің Советскийдің өліміне мүлдем қатысым жоқ. Қайрат Рысқұлбеков кінәлі деп танылды. Ол үкімет шешім. Соттың шешімі бойынша 60-шы бап және 65-ші бап бойынша бас бостандығынан айырылады. Жазаның ең ауыр түрі өлім жазасына кесіледі. Жоқ, менің балам ешқандай да кінәлі емес. Соңғы сөзіңді айт, Рысқұлбеков. Мен 1986 жылы 16 желтоқсан көтеріліске шықтым. Көтеріліске шығу себебім Қонаевтың күйін кептеп емес. Қазақтың қыздарын ұрып соғып шаштарын жұлып жатқан естіп, екі қолын жая алмадым. Бірақ Құдай бұған бір куәгер. Мен ешкімді де өлтірген жоқпын. Күнәдан таза басым бар, 21 жасым бар, қасқалдақтай қаным бар, бозторғайдай жаным бар. Алам десең алыңдар, қайрат деген атым бар. Еркек тоқты құрбандық, атам десең атыңдар. Қазақтың рухын Сұрамайсың! Қазақтар мықты! Қазақтар рухын сұрамайсың! Қазақтар мықты! Үкіметке қарсы насихат жүргізіп, жастарды митингке шақырып жүрген сендер екен ғой, я? Сендерлерді үкіметтен алыстатып, көздеріңді қорту керек. Батысты мақтап, ұлтуға өңкейді. Қазақтың басшысы қазақ болсын. Бұл қылмысқа жатады ма сонда? Ата-бабамның сан ғасырдан армандаған азаматтық азаттығына қол жеткізсек, бізде арман жоқ. Тұлғар Сабира Мұхамеджан, сен менің жынымға әбден тиісіп біттің. Батыр сынуын қарашы, өлім жазасын беру керек сендерлерге. Етінен жаным қымбат емес. Мен айтқанымнан қайтпаймын. Аққа күйе жұқпайды. Күн тумайды дейсің бе? Сендердің жапқан жолларынан кейін тарихтың өзі ақтап алады. Қазақтың көгінен нұр туады әлі. Нұр! Тек сол күнді көрсек екен. Қазақтың рухын Сұрамайсың! Қазақтар мықты! Қазақтың рухын сұрамайсың! Қазақтар мықты! Не болып жатыр? Неге барлықтарың жатсыңдар? Азат! Қайрат қайдасыңдар? Қайрат тұршы өтіне
кешермін, мен келмеске кетермін, көрмеген қош бол қандарым, көре алмай мен өтермін. Қош аман бол артымда, ағайын туған азамат, артымда қалған ата-анам, ел жұртым саған аманат. Ел тосқан түрді келетін білді жайдарлы сол жылы бірақ әдеттен жырақ көрінді шылық айбарлы тоңдырды мені тоңдырды сені желтоқсан желі ызғарлы солдырды гүлді оңдырды нұрды көңілде мұңды із қалды. Қазақстанның тәуелсіздікке бастар жолындағы шешуші тарихи белестердің бірі ретінде танылған. Желтоқсан көтерілісі оқиғасына арналған сахналық қойылымда сіздерге өнер көрсеткендер Қайрат Рысқұлбеков рөлінде Бегім Нұрислам, Ләззат Асанова рөлінде Нышанбекова Нұрай, Қайрат Рысқұлбеков анасы рөлінде Құрманбекова Раяна, Ләззат Асанова анасы рөлінде Бақытбекова Інжу. Қазақ КСР Министрлер Кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев және Қазақ КСР-ның жоғары сотының төрағасы рөлінде Акасинов Мадияр. Қазақ КСР прокуратурасының тергеу тобының бөлім меңгерушісі, бас тергеуші Мұхамедов рөлінде Сақичанов Мұрасыл. Желтоқсан оқиғасы кезінде бейбіт шеруге шығып, ұлт намысын қорғаған, аяусыз соққыға жығылған жастар рөлін сомдаушылар Қайратұлы Мержан, Арыстанбеков Мұрасыл, Абдыкемалова Назым, Сансызбаева Айман, Серикова Каусар, Зауытбек Самина, Мырзағалиқызы Әсел. Желтоқсан оқиғасы кезінде шерушілерді басқан ішкі әскерлер, милиция жасақтары, солдаттар рөлін ойнағандар Сайдулла Расул, Амангелдиев Адлет, Базарбай Нұрислам, Даулетов Дидар, Сапабеков Бекнұр, Қанатов Нұрберген,